Ресей бюджетінің мұнай мен газдан түсетін тәсі жыл қортындысы бойынша 32,4% азайды. Көрші елдің қаржы министрлігі осындай мәлімет жариялады. Қазына кірісінің шамамен 1/3 құрайтын табыс өткен айда 650 миллиард рубль болды. Бұл көрсеткіш бір жыл бұрын 931 миллиардтан асқан. Желтоқсанда мұнай мен газдың нақты түсімдері күтілгеннен 199 мың миллиард рубльге төмен болған соң, мекеме енді қордағы шетел валютасын сатуға кіріседі. Министрлік жылдың соңғы айындағы кірістердің азаю көлемін қайта өңдеуге арналған мұнай шикізатына, акцизге қатысты салық заңнамасына түзетулер енгізу, тиісті нақтыланған салық есептілігін тапсыру, сондай-ақ нақты көлемнің ауытқуымен түсіндірді. Осыған қарамастан, Ресейдің қаржы министрлігі биыл мұнай және газдан түсетін кіріс 30%-ға өсіп, бюджет 11,5 триллион рубльге көбейеді деген болжам жасаған.